Кунуны сатва қалары ақта тариф әтмеге азырмы студияда мен Султанес Такаева Чалышам қайырлы ақшамлар. Қырымда ғайып олған қызчықның олесі тапылды. Судақ шерінің Суықсу микрорайонда газ пейда олды. Ярым адада Улу Ватан Дженка аққында весіқалы фильм чықаралар. Ахмеджетте эл ишенен оғырашқан яш усталар үчен курслар ачылды. Қырымның 15 мескен еріне бу ел газ кечірілді. Судақның Суықсу қасабасында мавы яқарлық 30 ел йоқ еді. Газнен темін ителюф меселені чезмеге Қырым Джумхуриетінің елбашчысы Ведевлет Думами бусы Русан Бальбек ярдым әттілер. Да, насыл мескен елерге газ кечірілдегі аққында Елмас Аблакимова тариф әтмеге азыр. Уйе Тагаева Ичбирсефер табиғазға бөйле хуван маған едім. Хавемында әлбет, хевелді пішірілі еді, амма баллон газнен әнді бұ кечмешті қалды. Бұны чоқ пекледік, бет бір елді вамында әнді әкледік, ұны пекледік. Бұ бізім үшін пек хуванш бір күн олды. Әнді қысмет олса, башқа бізім халқымыз адына сіпетсін, олмайан адамлара. Иншалла, әрші гүзелі бір, чоқ сағы олыңыз. Бүгін Тагиевлер хорантасының әві Суықсу қасабасында бірінжілер сырасында қазға қошылды. Бұ вақаны олар 30 ел бекледілер. Из тех благ, которые присутствовали в поселке, это только электроэнергия и водопровод. В украинский период об проведении газа в данном массиве вопрос даже не стоял. 2016 сене ерлі сәкінлер газ меселесенен Джумхуриет елбашчысына Ведевлет Думами бусы Руслан Бальбекке мұраджат әттілер. Тамым олар меселе чүзілуінде ярдым көстерділер. И вот эти два человека вдвоем нам очень близко помогли, ускорили весь процесс. Мы совсем немножко, и вот у нас сегодня факел горит. Вы знаете, это какое счастье, это надо ощутить. 20 лет у нас не было газа, и сегодня горит факел. Настолько это приятно. Суықсу Қырымның Джөнюби Шархи сайлінде Қырым татарлар топлу яшап башлаған ерлерден бірыдыр. Шымды мында 500-ге яқын айле яшай. Газификация этого района все долго ждали. Жители очень волновались. Зима на носу. Это один из этапов газификации городского округа Судак. Бірінші 220 евны 2 ай ішінде газден темін етеджеклер. Халғандар евлерінің мавы яқарлыға қошмақ үчін Крым газет едарисіне ариза язмақ керек. Бүгін Судакта газден темін етілу севесі пек алчақ 37% тешкелетеді. Джумхуриет бойынша есе бұл 76%-дыр. Оның үшін Судақ регионында бұл меселеге дихат ве атты қошма субсидиялар айырыла. Мисал оларақ Хапсхор көйінде әнді ішлер башланды. Первый этап у нас как раз планируется пуск газа в селе Морском в декабре этого года. Как раз строительство газопровода позволит пустить сегодня природный газ в среднюю школу в селе Морском. Газ бұрылары қос көйінде де ерлештірілі. Анда әнді ішлерінің 70%-ны бәжірділер. Бүтін Қырымның газ газификациясына келеджек 5 ел девамында екерленмеге планлаштыралар. Сафия Шукурова, Эльмаса Блакимова, Виталий Голубев, Миллет үчін. Қырымда ғайып олған 5 яшлы қызының олесі тапылды. Буақта Қырым Джумхуриеті бойынша чалышқан Русия тақиқат комитетінің эсас тақиқат идаресінің матбуат қызметі хабер әтті. Бала өлдірілуіні өгей бабасы бойнына алды. О, оқу қорчалайджыларға қызчықның жеседі сақланылған еріні көстерді. Шындыки вақытта белі олды ке, эркіші ноябрь 12 күні Кундус Огей қызыны өлдірген сон евнін янында комды. Сонра бала бақчада балаларының весқаларыны алып, оғлунен берабер қомшу девлетке чықмаға тұрышты. Ама сынырыны кечіп оламады. Евге қайтқан сон мақсус қызметлерге қыз ғайып олғаны ақында хабер әтті. Джинайы иш ачылды, эркіші апске алынды. Кезлевнің сабық елбашчысының іштірігінен жинайы ішінің бақылуы екінленді. Андрей Филоновға қабат чықарылды. О, екі қысмында нибарет, екі сеферді сабық шер башына векілетлерден үстін чықуф ве бұның ағыр ақыбетлері юкленілі. Буақта Андрей Филоновның әділеджесі хабер әтті. Тақиқат екінленгенінің ақында әлі тілді біз эпосы мәлземелерінен танышамыз. Бұндан соң жинайы ішіні ве қабатланов екінінің прокуратураға елланылажақ. Егер анда ічбір бұзып көрмеселер, мәлземе мақкеме елланылажақ.
Киев район мәхкемесі Кезлев шәһәрінің сабық башына апрель айында апс етті. Оны майысының 31-де мәхкем еттілер. Мұндан соң бір қачкере мүддет девам еттірілді. Крым дуньяның эпосы мусафырлеры ичун ачық бу ақта ярымадаға зиаретнен келген четел мемлекет векілері білдірділер. Бүгін Джумхуриетнің пайтақтында матбуат конференция кечті о Москва Ахмеджет арасында видеокопюр форматында кечірілді. Журналистлер Крым ақындаки тесуратларнен пайлаштылар. Олар мында уч күн болындылар. Эйет теркібіне Сербистан, Италия, Буюк-Британия, Франкистан, Индистан, Конго, Викениядан келген игрым векіл кірді. Олар Джумхуриетнің эпосы регионларына зиярет әттілер, оларының реберлерінен ве ерлі сәкенлерінен қоныштылар. Девлет Дума мебусы Руслан Бальбек қайдетті ке, дүния джемаатлығының олған субетінің қиметі пек бұйук. Пропаганда – это как раз-таки то зло, которое устраивает мировой общественности зазеркалье. В этом и ценность сегодняшнего нашего с вами диалога, то, что у вас, у каждого, будучи журналистами, есть возможность свое восприятие, правдивое, основанное на увиденном, донести до потребителя. Ну, естественно, как можно более широкой общественности. Ахмеджет районының Ангара койының янында орман яна бу қаза себімінден Қырымның МЧС везірлігі феқуляды незамыны кірсетті. Янғынны айлада сөндіріп оламайлер құртарыжылары қиын кечілген ерлерде чалышалар. Күчлі ел ве құру отының қалын қаты әтешке қаршы күрешіні мүрекеплештіре. Янғынны йоқ етмегі үшін атта Б-200 амфибия ұчағы жел петілді. Мевзуны мұхбірлеріміз девам етелер. Анхара көйінде яқын герде күрлік баш вайдесінде янғынға қаршы күреш девам әте. Оны 500-ден сәйде адам сөндіре. Янғын құруйджылары, МЧС қадимлері, орманчылық қадимлері ве қара деніз флотының арбей қызметшілері. Техникады желп етілді. Көкте Б-200 амфибия ұчағы үшімді о әлевнің меркезіні сөндірмеге тұрыша. Орман ноябрьнің 13-де янып башлады. Февколеде вазиет қызметінің қадимлері бір суткадан зәде әтешке қаршы күреш алып бардылар. Зарарланған вейлек олғанлар олмады, ама екінші күні янғын кенеде тұташты. Шымды құйу түтін себебінден янғынның бүйіклігіні белгелемек ағыр, бұ ерге етмек ағыр олғаны себебінден құртарыжыларының үші да зияде ағырлаша. Бұ ерде штаб яратылды, яқын көйлерге атеждар қатылмасының төлікесі йоқ. Сәкінлерінің фікіріне көре тұташу дағының төпесінде башланды. Анда әдеттенде туристлер ратланалар. Бүгін Ахмеджет орманчылық қожалық территориясында февқуледе вазиет керсетілді. Сафия Шукурова, Эльзара Халилова, Асан Зивадинов, Миллет үчін. Яқын вақытта спорт комплекс үшін донатма сатын алынмақ керек. Боле қарарны Қырымда құрыжылық везірі вазифесіні вақтын жайыда еткен Михаил Храмов спорт сарайына тішкірген вақытта сесілендірді. Сымарышнен келештік ноябрының 25-інде бұ позиция графики ерлештірілежек. Бұндан ғайры ішілер бежірілі мүддетлерінен незарет әтмек мақсадынен түш қызметчіге тавсилатлы графикіні ішілеп чықармаға авале етті. Бұндан ғайры Храмов қайдетті ке реконструкциядан сон бинаның эпосы заллары янылатылажақ ве яны беден сағламлаштыру комплексі құрылажақ. Симашка адына чоқ функциональ тіби меркез 98% азыр буақта Қырым Джумхуриетінің мемарлық ве құрыжылық везірі вазифесіні вақтын жайда еткен Михаил Храмов білдірді. Тіби мүйсесіні керекле шейлер ве мебелінен донатты башладылар. Мебель ве донатмалар ерлештірілівінен толу азырылық графикке бинайын бұ сененің декабрь айында бекленілі. Екібен 20-ші сененің башында қыстақанесінде Джимхуриетінің сағлық сақла везерлігінде кечіріліп башлай жамыз. Вепасы системаларыны ішке қошу вишлеріні бейджерілежек. Тіби меркезінің құрыжылығы 2017 сененің сентябрь айында башланды. Эксплуатацияға кірсетілген сон о мемлекетімізді ең зиманевелерден бірі олажақ. Бұғырчақ қасабасының медени әгленже меркезінде Қырым татар тілі бойынша дәріс кечті. 11 кенже милли ерларымызны ижра еттілер, әзберден шерлер оқыдылар, тапмаджаларға жеваплар таптылар. Мастер-класс Қырым татар езісі ве мединияты күнлері чәрчевесінде кечірілді. Яш ве әр шейні білмеге істеген балачықлардың ришмелері аққында біз зымлев хамыз. Бұғыр
Учаха Сабасынын Мединиет Эгленче Меркезинде Хырым Татар Тили бойынша мастер-класс кечерелем. Бу ерде 4 яштан 6 яшхаджи балалар топланды. Мен анам нен лаф этем деген бала ері Янхарай. Мында тербиегенлер. Туфган тілімізде сатырларны ерлайлар. Бүгін біз кешерек Хырым Татар уста дерсі. Біз істейміз біздің балаларға Хырым Татар тіліні үгретмеге. Улар эпси адетлермизы бирсиндер. Бирсиндер бизин милли урбаларымызны. Бекир терлекчи Хырым Татар тилине сентябрь айындан берле огрене. О дерслерни хачыр мамага тырыша. Бу вакытта эм яны сөзлерни, эм де йырларны эзберледи. Мен анам не офетил. Это я выучил. Тебе она больше всего нравится? Да. Умовин мастер-класста он бір кенже иштирак әті эпісі Хырым Татар тілінде шиырлерні әзберледейлер. Бойле шекілде балалар туфған тілімізні тезже огренейлер. Балалар үчін невбеттеки вазифе Хырым Татар тілінде ренгілерні танымақ кенжелер, бұны енгіліктен бәжерейлер. Викторинаны эстетика очасы Кереме Алиева алып бара. О эмин, хонушу вақытында сөзлер енгілже эзберлене. Біз севги балаларға береміз, угретеміз эстетиканын бір незетлін, севгіні незетлін аңламая. Не де уса, біз яшаймыз шеерде, мында чеши түрлі милетлер бар. Байтақтымызның мединиет эгленджей меркезінде 15-тен дейді түгерек чалышау. Оларның арасында хореография, вокал, тасвери, санат, сантрач, дама ойну, четел тілер. Эпісі дерсілер бедава. Балалар, машалла, эпсі, яқшы қуандырдылар, ерладылар, бек қуандық, и ер вақыт абле. Куандырсынлар бізі. Ачық дерсте қатнашқан эпісі іштіракшеріні фаалли кичун фахри ярлықларнен тақдерледейлер. Тешкілячылар айтқанына көре болет әдбірана неге чеверележек. София Шукурова, Диана Бетмамбетова, Эрвин Эмиралиев, Миллет үчін. Уч йылдан берле эр йыл кечерелген Миллет менлігі адлы ичтимаи тануф мүкафатының ғалиплеріні тантаналы мүкафатлануына бір қач күн қалды. Шынды тешкілетчілар концерт программасына азырлық корейлер тедбір Хырым Татар академик музыкалы драма театрынды декабрінің 6-сында саат 6-да кечерележек. Ғалиплеріні ве тедбір мусафырлеріні Хырым Татар эстрадасының парлақ чықышлары байрамның сыджақ мұйты ве эйетай суратлар беклей. Миллет телеканалы эпосы сержелеріні ве ғалиплеріні бұл байрамға давет ете. Концертке билетлеріні экранларыңызда көрген номераға телефон ашып алмаға мүмкін. Құртарыжылар суықларға азырланы башладылар. Крым Спас идаресінің ве янғын қорувының қадимлері Ярамай Аваның ақыбетлеріні йоқ етіп бойынша идман дерслеріні кечірділер. Бойле етіп олар қышқа азырланалар. Бұл мевзіні мұхбірлеріміз девам етелер. Сувық сала боғазында ерлі янғынжылар қысымының атешке қаршы күрешчілері ве қазайы құртарыжылар отрядының қадимлері Ярамай Аваның ақыбетлеріні ақ сетмеге өгренелер. Бұ ер тесадуфен сөчілмеді ава, Ярамай олған вақыт тамам шу ерде тұқынтылар пейда ола. Арабалар қар аубаларына оғырайлар. Пункт временного обогрева предназначен для обогрева людей, попавших в чрезвычайную ситуацию, в аварии, в зимнее время года. Сценарий бойынша күчлі қар бораны ве дешетлі ел себебінден еңгіл арабанын айдавчысы машинаны идаре етіп оламады ве ел четіне аттырылды. Қазаланған адамға ажеле ярдым керек. Бірінші невбете құтарыжылар айдавчыны тақли етелер, сонра она тіби ярдым көстерілді. Крым Спас қызметінің қадимлері арабаны қар обасынан шықардылар. Бұндан сон әр шей қайделерге көре зарар көрген адам үшін вақтынжы ерлешу ерін. Сегодняшняя тренировка была предназначена для того, чтобы проверить наши подразделения по готовности и проверить их оснащение, вооружение. Мында эршей бар сыжақ йорған иләджілар, сыжақ чай, құры аш ве ичілген сув болия ноқтаны еріштірмек үчін 15 дақа вақыт керек. Болия ноқталарда тек қызылмақтан ғайры әмде тілби ярдым алмақ мүмкін. Умумен Куртаров недмаларында 12 хадым ве техниканың 4 нұсқасы іштірак етті. Наджей Сайвур, Сан Минаев, Милет үчін. Яны тереклер үчінші санлы Ахмеджет мектебіні яраштырдылар. Бүгін оларыны бірінші сынып тәлебелері ұттырттылар. Бұл оқу мүйістесінің реберлігі тарафындан ер ел кечірілген акциядыр. 5 ел ішінде башланғыш сыныплар тәлебелері 35 терек сачтылар.
Мы надеемся в дальнейшем, когда они будут уже в 11 классе, дерево будет красивое, с кроной, с листьями, и они будут гордиться, что они сделали это в первом классе. Эрбарсоновтан барьер декоратив эрик терега умумен 6 фидан 240 талибе оларны яхшы бахмага ве эркон суармага сөз берделер. Из-за растений мы дышим. Вот, и их сажают для того, чтобы мы дышали, наслаждались красотой и чтобы украшали школу. Хрымда Родина адлы весекалы фильмнің съемкалары кетті, о Улуғ Алибенің 75 еллығына бағышланды. Фильм үзерінде режиссер Михаил Матросов чалыша фильмнің ғайысы 3 елда әвелсі пейда олды. Бұнен бірабір беде фильм үзерінде иш алып барыла. Шымды Матросов сценарийны язып бітіре ета, актерларыны ве ерлеріні араштыра. Қалған тавсилятлар левхамызда. Бұл Ғалибенің 75 елғына бауышланған Веродина деп адланған весіқалы фильмнің кадрлары. Фильмнің продюсері ве режиссері Никита Михалковкин академиясының мезуны Михаил Матросов. Шымды о ЭКСР өзерінде чалыша бой весіқалы ве беде фильмлер. Эсас мевзуе кәнджи джан-джен кәдеварінде французларға қаршы көреш алып барған ватандашлары мұздыр. Во время моего путешествия по Европе я снимал другой фильм «Патриот». Это, в общем-то, фильм о истории России. И там как раз я познакомился с послом, в тот момент Орлов, посол России во Франции. Именно он мне и предложил заняться вот этой вот историей партизанского отряда «Родина», женский партизанский отряд «Родина». Ну и, в общем-то, с этого все и началось. Сценарий язылуы нады, не всем каларгаве актерлар келештірілуіне учил данзия де вақыт кетті. Беде фильмде баш рольны театр ве киноактрисасы Александра Попова ижрайте. Фильм «Родина» рассказывает от лица актрисы, которая является еще и главной героиней художественного фильма «Родина», который я вот тоже собираюсь сейчас уже приступить к съемкам. И вот она рассказывает о том, как формировалась ее личность в процессе работы над этой ролью. То есть как она через знакомство со мной, общение со мной, знакомилась с такого рода людьми, которые могли ей поспособствовать глубже, правильнее, четче познать вот эту роль. Фильмнің мойым қысманы режиссер Аврупада Чекмекерек Адама Бусине Ғалбек Унорфесінде он Элихистан сыңырында апсаттылар. Режиссерні халқара терроризмде қабатладылар. Благодарен Европе, которая таким вот образом отправила меня в Крым. Попав сюда, я просто-таки влюбился совершенно в территорию Крыма, в географию Крыма, в города, локации. Лучше придумать нельзя. Қырымда фильм шығарылғанда Михаил Матросовға Центр мониторинга прав человека адлы меркезінің мудирі Ильшан Мамедов ярдым ете. Оде фаларжы Руси Велихистанның четел ишлер визірлігіне мұраджат атта. К сожалению, Польша относится недружественно к нам. Вот, это как по историческим ихним соображениям и вообще вот в целом. И вот благодаря вот этим вот политическим моментам, к сожалению, мой друг Михаил страдает, потому что у него были запланированы съемки во Франции. И теперь и в связи с тем, что его объявили экстремистом, ему закрыт въезд на территории Франции. И теперь кадры для своего фильма он берет на нашей красивой крымской земле. Шымды режиссер «Ночные волки», адлы байкер клубнын лидера Александр Залдастановнен ишбірлікте чалыша. О Михаил Матросовға эсас локациялардан бұрыны Газфортадағыны теслім етті ве донатты. У него уже площадка, подготовленная для съемок любого практически кинопроизведения. У него есть вода, горы, леса и большое количество подземных каких-то устройств, где можно делать и пещеры, и все что угодно. Ғалибек ұныне Франкистанда Бешурет мемориалы ерлештірледжі қама режиссер санкциялар себебінден оны чықарып ве фильміне қошы поламай жақ. Фатиме Сейдаметова, Севелі Меметова, Алишер Алимов, Меллет үчін. Бұрчоқырақ микрорайонында жәме янындайки оқу спорт комплексті әл үші бойынжа курслар ачылды. Мастер-класслар 9-дан 15 яшқачы қызлар үчін кечерілі. Балалар бұ әвеслікні ислам діні дерслерінен бірабірлікті менім сейлер. Оларның севесі аққында Фатиме Сейдаметова тариф әте. Құран кетабында әрбір сүре бойлы сөзлерден башлана қырымның күчік сәкенлері де Бұрчоқырақ жөмесі янындаки оқу мерекезде әрбір дендер сыны тамам бойлы башлайлар. Бек мерақлы
Бүгін олар араб әліппесінің 12-ші синарифын өгренелер тез жезберлемек үшін оджа баларға кағытларын ыдырқата. Чызылған арифны көп оқнен қарышқан боянен толдырмақ керек. 4 яшлы Мустафа дерслер девамында башқа араб арифлеріні де өгренді, атта озу үшін ең дүлберлеріні сечті. Наги, зан, алиф и ба. А какая твоя любимая? Это не мое, я не буду. Моя буква самая красивая, из-за алиф. А почему ты ее так любишь? Алиф, потому что она красивая. Бұл курсларға ұғланшық екі елдан бірлі қатнай. Бүгін дин мевзусына бағышланған шырлеріні әзберден оқой. Рәбіміз Алла, кетамамыз Құран, дұрхарымыз Мұхаммед, алейкесілам, дініміз Ислам. Дерслерде 3-6 яшлы кенжелер араб әліппесін өгренелер пейгамберлерінің аяты ве ислам дінінің шартларынан танышалар. Шындеки вақытта өлең курсларын чоқ ихтияжымыз бар. Чөнки шынды әр адамларда телефон, интернет бар ве балачықлар бұна маалесеп пек алышты. Ве өз әлінен бір шей маға істемейлер. Оның үшін біз пек ихтияжымыз дұйдық өлең курсына ачмаға. Тенефюсте балалар ашайлар, сонра спортзалға чапып кетейлер. Бұл жәмі янындаке оқу спортив комплексінің кенжелер группасы олар үшін дерслер автада екі кереке чіріле бұл іш күнлері. Мектеп тәлібелері әсер атлық күнлерде келіп, мұсылманларының мұқадес кетабын оқымаға өгренелер. Құран керімге кечкен тәлібелерінің сайысы бірқач елін ішінде 30-ге яқын балылар Құран керімге кештілер бе арабча оқуйлар. Бұй әрде әл үшінен оғырашқан яш ұсталары үшін курслар да ачылды. 9 яштан 15 яшқа жи қызлар түкмеген ағышламаға вече шыт әл япмалар яратмаға өгренелер. Оларға керек, пек керек олажақ, иншаллах. Күчік қызларын әл үшілерге пек мерақы бар. Бойлі дерслер автада бір керек ечедек. Тәфсілетлі мәліметнен қыры мұсылманлары дени дересінің сайтында таныш олмақ мүмкін. Фатиме Сейдаметова, Эльдар Зайтов, Миллет үшін. Бүгінге бұй эпосы қабірлер Миле телеканалындан айырылманыз, қайырлы ақшамлар.